таңыз болыңыздар жұлдызды жұп Дінмұхамбет пен дана ақын сазгер Сара Жүнісбек бізде бүгін қонақта. Қарсалайық. Қарсалайық. Қош келдіңіздер. Ассалаумағалейкум. Қандай көңіл күйлеріңіз қалай? Жайғасыңыздар? Қош келдіңіздер. Жақсы. Ерте оятып қойған жоқпыз ба сіздерді? Қалдарыңыз қалай? Қалай жеттіңіздер? Шүкір. Сара ханым қалай жеттіңіз Алматыдан? Жақсы. Рахмет. Қандай көңіл күй? Өте керемет шығар. Оянып алдық енді. Әдетте ерте тұрасыздар ма? Балалар сабаққа барады ғой. Үшеуі де сабақта. Таңдарыңыз нешеде атады? Бізге сол қызық болыпты. Жетіде тұрамыз, бала шағаның бәрін сабаққа жібереміз. Түнде екіде ұйықтаймыз десең. Қайтып келіп қайттан ұйықтаймыз. Сара ханым, сіз ерте тұратындардың қатарындасыз ба? Иә. Мен қызметім басқа салада болғандықтан таңғы алтыда тұрамыз. Ақын сазгерсіз осы таңертеңгі уақытта таңғы тыныштық, күздің әдемі ауа райы сізге шабыт береді ме? Шабыт береді, иә. Көктем, күз. Жалпы күзді ақындардың мезгілі деп жатады, сол рас па? Иә, рас, рас. Не себепті? Білмеймін енді. Оның сырын түсінбедім, бірақ көктемде, күзде өзім байқаймын, шабыт келеді, жақсы келеді. Рәкелді тамаша, енді жарымды жаңалықпен келіп тұрсыздар. Осы Дана Мақатаеваның орындауындағы «Ақ гүлім» деген әнге бейне баян түсірілген екенсіздер. Бүгін енді осы оңтүстік телеарнасында тұсауын кесетін боламыз. Осы әнге тоқталып өтейікші. Сіз айтыңыз, автор. Автор ретінде Сара ханым. Енді бұл «Ақ гүлімге» дейін Данаға бірнеше әндер жазылды. Өздеріңіз білесіздер, қазір қыз ұзатудың осы Шымкент өңірінде королевасы десек те болады. Артық айтпаймыз солай десек те. Енді «Ақ гүлім» әні, мен қызым бар, Мерей. Осыдан 2 жыл бұрын ұзаттық, қызымды ұзаттым. Сол кезде қызыма күйеу балам жүзік салып ұсыныс жасаған кезде туған ән. Таңда туған ән негізі таңертеңгі уақытта, иә. Көбіне түн жарымда, кешке келеді шабыт. Сол кездегі алған әсерім ұйықтатпады. Сол кезде туды сол ән, бірақ бір жылдай жатты. Кейін Данаға ұсындым. Осындай әнім бар еді деп. Сонымен кірісіп кеттік әнді жазуға. Көптің көңілінен шығып, тыңдармандардың қошеметіне ие болып жатыр осы ән. Айта кеттіңіз ән туралы. Бейне баян түсірмесеңіз болмайды, мен ән өте керемет деп қоймады. Сосын күйеуіме ұсыныс тастадым, аранжировкасын бәрін осы кісі дайындап. Өңдеуші, орындаушы, автор. Авторы, қандай тамаша. Жалпы енді осы әннің бейне баянын тұсауын кессек деп жатырмыз. Қымбатты телекөрермен, Дана Мақатаеваның орындауындағы «Ақ гүлім» деген әдемі әннің тұсау кесерін осы оңтүстік телеарнасындағы «Таң нұр» ақпаратты сазды бағдарламасынан кескелі жатырмыз. Назарларыңыз бейне клипте.
Я кай жерде түсүрүлген эди, кай убакта түсүрүлдүр? Осыдан бир ай бурун Алматы каласында түсүрүлдү. Алматыда Талгар. Талгар не дейт? Талгар микрорайоны. Талгар ықшам, жок, облусу. Ой, ауданы, ауданы. Талгар ауданы. Актерлерді өздеріңіз таңдадыңыз, да? Я актерлерді. Режиссер өз кім? Бақытжан. Өзіміздің Шымкенттік Бақытжан жиені бауырымыз. Сол кісі ұсыныс тастап, клип түсірсек деп Алматыға алып келіп, осы жақта түстік. Тамаша. Енді әуелі өзіңіз жазған екенсіз, тоқтап өтіңіз. Қиындық тудырмады ма? Қанша уақытта жазып шықтыңыз аранжировкасын? Енді дананың көбісін өзім жазам ба? Біздің ұзатуымызды ғана емес, бүкіл әндерімізді жазатын осы кісі. Дуэт. Иә. Бұл 6-шы ұзатуым ғой менің, Сарадан алған 6-шы ұзату әнім. Бұл кісіге қиындық соғады деп ойламаймын мен. Сөз емес. Әннің өзі, сөзінің өзі тартып тұрса, оңай келеді де. Бір-екі күнде бітіп қалады. Ал енді былай тартылмай не алып болса, шамалы. Қашан бітеді, қайта-қайта сұрай бермей ма? Енді өздеріңіз қыз бала тәрбиелеп отырсыздар ғой, иә? Дана ханымның да көп деген біз қыз ұзатуға арналған әндерін білеміз, сүйіп тыңдаймыз десек те болады. Жалпы осындай қыз баласына арналған әндерді ерекше толқыныспен жазып шырқайтын шығарсыздар, иә? Иә. Әсіресе осы Сараның әндерін өте барлық әншілер таң қалады ғой. Қалай Сараның әндері өзгеше. Өзгеше ғой. Бұлай қарасаң шынмен өзгеше ғой. Айтып жеткізе алмаймын. Жүректен шыққан ән жүректерге жетіп жатады дейді ғой. Расымен де сондай әндер шығарып жатады, иә, Сара ханым. Енді Дана ханым үшін мысалы әні, мысалы Сара ханым кластасы бірге өскен, иә? Бір мектепті бітірген шығарсыз. Енді Дана ханым қандай өлең айтатын, барлығын өзіңіз жақсы білетін шығарсыз, иә? Иә, табиғатына сай әндерді жазасыз ба? Арнайы әлде? Иә, 2017 жылы жаңағы қызға тілек деген ән шықты. Сол кезде мен, ол кезде Дана қыз ұзатпаған кезі, ол кезде мен Данаға сол кезде айттым, қыз ұзатуға ән жазайық деп. Бірақ аса мән бермеді, кейіннен өзі шешім қабылдады, ұзатсам ұзатайын деп. Содан бастап жазып бастадық қой әндерді. Енді ән жазылады, бірдей жазылады, бірақ оны жүрекпен ұғынып, оны жеткізе, екінің бірі жеткізе алмайды. Мысалы, мен Дана осы Шымкент өңірінде мені ақын композитор етіп танытқан бірден бір себепкер осы Дана деп білемін. Өйткені 30-дан астам қыз ұзатуға ән жаздым. Сол қыздардың көбінде осы Дана Инстаграм желісінде мен автор деп белгілеп кетеді, ылғи ұмытпайтыны. Сол жағында мен жаңа құрмет тұтам Дананы. Сол Инстаграм желісі арқылы көп қыздар маған хабарласады. Дана әпкеніңіздей ән жазып беріңізші деп. Мен бірақ айтам, әркімнің орындау қабілеті, орындау халыққа жеткізу, жаңа таланты әртүрлі болады. Сондықтан ән бірдей жазылады, бірақ ол өздеріне байланысты деп. Сол Дананың бір жүрекпен берген аманат ән аманат қой. Әннің бәрі жаңағы өзің балаң сияқты. Соны халықтың жүрегіне жеткізе білуде, бағын аша білуде ол жаңа әншіге байланысты. Енді Сара ханым, сіздің әлеуметтік желілік Инстаграм парақшаңызды қарап шықтық, тек қана осы қыз балаларына ән жазады екенсіз. Бұның сыры неде? Мысалы, шабытты қайдан аласыз? Мысалы, кейбір әншілер, сазгерлер, ақындар айтып жатады ғой, тоқырау болып қалады деген сондай сәттерді. Бірақ мен шабытпен шыққан әндерді жаңақ жазып алып сақтап отырамын, кейін қабарласқан қыздарға ұсынып отырамын. Шабыт болған кезде жазып қоямда оны. Ал болмай қаған кезде онда күтесіз деп айтамын. Өйткені тапсырысқа жазылған ән бір бөлек, шабытпен шыққаннан ол мүлде басқа болады. Енді өзіңіз бір сұхбатыңызда байқап қалдым. Жаңағы өлеңді 7 жасымнан бастап жазғанмын, бірақ осы ақындық өнерімді 36 жасында бірақ мойындадым деген екен. Сіз неліктен? Өйткені тағдыр мүлден басқа арнаға бұрып кетті, қызмет саласы деген сияқты. Ол өнерге баратындай, осындай өнерде білім алатындай, үйде жағдай болған жоқ, жасыратыны жоқ. Ол кезде де өз бір тоқырау замандар болды. Содан мүлден басқа қызметке кеттімді, 36 жасында жаңағы өзіміздің істеп жатқан компаниямыз жабылып қалуына байланысты 2-3 ай менде
үзіліс болып қалды. Сол арақта мен ән жазып бастадым. Instagram желісінде парақша аша бастадым. Өлеңдер қайтадан жаза бастадым, қара өлеңдер. Содан шабыт ашылып, ары қарай осы күнге жеттік мына. Тамаша. Енді жұлдызды жобсыздар, Дінмұхаммед мырза бүгінгі таңда көптеген өздеріңіз орындайтын әндердің барлығын әнін өзіңіз жазасыз. Жалпы қазіргі халықтың осы әнге деген талғамы мен талабы қандай? Қазір көрермендердің талғамы жоғары шығар, өте жоғары осы әнге. Жоғары болғанын қазір шүкір. Бытовой сөздер дейміз ғой, кәдімгі өмірде қолданыс сөздер. Сондай сөздер қосса дейді жаңа. Енді қазір дамып келеді ғой. Баяғыда не жоқ. Эстрадан бәрі дамыған заман. Талғам басқа қазір, иә. Енді сіз айттыңыз ғой, осы ақ күлім деген ән бір жыл бойы жатты үйде деп айттыңыз, иә. Мысалы бір жылдан бері жарыққа шықпады. Дана ханым, сіз қалай алдыңыз бұл әнді? Сіз өзіңіз қолқа салдыңыз ба? Өзі 5-6 айда бір ән беріп тұрады бұл кісі. 5 ай, 6 ай, болмаса бір жыл болады. Сол беретін уақытысы болды да. Сара маған жаңа ән керек деймін ғой. Осы әнді берді. Бұл әнді дайындау жүріп, жылағанды көрсеңіздер қаншама жылап қала беремін. Дауыс жазылған кезде жылап қала беремін. Жылап қала беремін. Именно осы бұның алдындағы әндер кетпейтін. Осы әнге білмеймін, жылап қала беремін, жылап қала беремін. Кейін уайымдадым, дауыс жазуға барғанда қалай жасады екен мұқтай ол. Уайымды, қатты уайымдадым. Не себепті? Өте жүрегіме қатты, қатты ұнады. Айта алмаймын, жеткізе алмаймын. Бұл ән қанша сағатта шықты? Бір сағатта. Сол таңертең мен Тараздан тойдан келдім, қызым күтіп алды да жаңағы, жүзігін көрсетті, гүлін көрсетті. Одан кейін ұйқы болған жоқ менде. Бір сағаттың ішінде ән жазылды, қойылды. Одан кейін ол бұл ән той дедік, қызымды ұзататын кез келді. Ол кезде айтам дедім де, бірақ мен айта алмаймын әнді дедім. Өзім айтайын деп ойладым. Өз айтпақшы болған екен, бір жыл жатқан содан. Тойда айта алмадым, кейіннен дана ұқсап жеткізе алмаймын деп ойладым да. Все-таки бұны дана ашады бағын деп. Осындай әндер сіздерде жиі бар ма? Мысалы, кейбір ақындар айтып жатады ғой, мысалы, сазгерлер айтып жатады. Менде бір 10 жылдан астам уақыт бойы бір ән әлі бітпеді деген. Сондай дүниелер жиі болып тұра ма сіздерде мысалы? Бір қалған, шықпай жалған сәттер. Аяқталмай қалған, аяқсыз қалған. 10 жыл бұрын жазылған ән бізде танитын боларсыздар, Бекзат Кибраева деген кісі бар. Осы жақта ол кісі де ән айтады, тамада. Сол кісіге бердім жақында ғана ана туралы ән. Қазір көптің көңілінен шығып, тыңдарманның несіне ие болып жатыр, қошеметіне. Тамаша, енді алдағы уақытта тағы қандай әндер жарыққа шығуы мүмкін, қандай бейнебаян түсіресіздер, осыған бір тоқталып өтейікші. Иә, көрерменді қандай тың туындылармен қуантпақсыздар? Сара бізге екімізге арнап дуэт жазып берді жақында шығып. Керемет сөздері прям екімізге құйып қойғандай Сараның өзі. Бұл Сарамыз әнді сөзімен бірге жазады ғой. Бірінші ән шығарып, кейін сөзіміз бірге. Енді ұзатудан бөлек екімізге дуэт ән берді махаббат жайлы. Алдағы уақытта сол әнді жарыққа шығады деген ойдамыз. Ұзатудың тағы біреуін беріп қойды, одан кейін тағы біреуін беріп қойды, жақында шығады. Тек ұзату емес, Сараның ана туралы, балапаны жаңағы, балдар туралы әндері бар. Мадина Садуақасованың мама, на-на-на-на-на, соған айтады. Тағы қандай әншілерге жазыңыз? Жақсы көремін мен сені, төреғали. Бүгінде қазақ эстрадасындағы біраз әншілердің әндеріне сөз жазған екенсіз, иә? Осыған бір тоқталып өтсеңіз, кімдер орындайды? Мадина Садуақасова мама әнінің авторы. Төреғали Төреәлі қай жақсылығым үшін. Сәкен Майгазиев әке әнінің. Айдар Тұрғанбек қарындасқа тілей. Тербеті бауылыңның даласын. Әке ана. Сосын әке ана Жазира Байырбекова. Әпке деген әнде шықты жақында. Жазира Байырбекова сіңілерімен айтып шықты сол әнді. Тағысын тағы сондай. Алдағы уақытта шығармашылық кешіп беру ойда бар ма? Бар ойда. Бірақ әлі оған дайын емеспін. Жақында ғана осы көктемде ауыл туған жеріміз Шалдар
елді мекеніне барып, туған жерге тағзыматты авторлық кеш беріп қайттық. Менің авторлық қара өлеңдерім оқылды. Жаңағы «Әйел барда» деген авторлық жыр жинақ кітабым жарық көрді. Соның тұсауын өзімнің еліме барып, ел жұртымның батасын алып, ары қарай жаңағы авторлық кеш беріп жатсам, батасын алып кетейін деп. Осы дана демалар атсалысты, өнердегі адамдар Айдар Тұрғанбек, Бекзат Кибраева бар атсалысты. Сондай енді үлкен кешке әлі тағы да біраз жұмыс жасау керек. Енді ақындан қал сұра емес, жыр сұра дейді, өзіңізге де қолқа салайық таңертеңгі уақытта. Менің бір жаман қасиетім өлеңдерімді жаттамайды екен. Сосын жаңа кітабымды ұмытып кетіппін сіздерге сыйға беруге. Қабат деген иә. Бірақ беріп жіберемін сіздерге, иә. Телефоным да бар, бірақ телефоным қалып кетті. Келесі бір міндетті түрде өзіңізден қолқа салып сұрайтын боламыз. Шығармашылық табыстар тілейміз. Жазар дүниелеріңіз әр кезде көп болсын дейміз. Енді Дінмұхаммед пен Дана үшін біздің оңтүстік телеарнасы Қара Шаңырақтың орны әр кезде ерекше. Несімен ыстық? Енді Қара Шаңырақ бұл жерде талай жаңа жылдық кештерді өткіземіз. Қыз кезінен мен айттым ғой, жерде ай қара көз деп. Жаңа бейнебаянның тұсауы осы шаңырақта кесілгенде өзіміз де қуанып отырық. Сіздерге де творчестволық табыс тілейміз. Рахмет сіздерге де шығармашылық табыстар тілейміз. Жаңа әндеріңіз әр кезде жарыққа шығарып, елдің жүрегінен әр кезде орын ала берсін дейміз. Таңғы тілектеріңіз? Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын, деніміз сау болсын. Сараның өлеңдері жарықтап шыға берсін, қанат талмасын, даланың дауыс талмасын. Көрермендеріміз аман болсын. Сара ханым, таңғы тілейміз. Иә, бізді құрметтеп шақырғандарыңызға рахмет. Осы Қара Шаңыраққа тек қана табыстар тілеймін, толағай табыстар тілеймін. Жолдарыңыз әрдайым ашық болсын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Рахмет. Сіздерге де жазар дүниелеріңіз әр кезде көп болсын дейміз. Сіздерді іздейтін, сіздерді тыңдайтын ең бастысы көрермендеріңіз аман болсын.